Қобалжуды білдіртпей, мемлекеттік әнұранмен қатысушылар сахнаға шығуға дайындалуда. Олардың барлығы да алдыңғы бөлімдерде қатаң іріктеуден өткен. Сол себепті қатысушылар тек өздерінің ғана емес, аудандарының да намысын қорғайды. Мәселен, Серік Бақытжан сайысқа Меңдіқара ауданынан келген. Серіктің айтуынша, мемлекет қызметкері үшін қазақ тілін білу бүгінде өте маңызды. Қазір іс-қағаздар міндетті түрде мемлекеттік тілде толтырылады. Бұл әр адам үшін де, кадрлық ауыстыру үшін де маңызды, дейді Серік Бақытжан. Это очень важно для кадрового продвижения, для кадровых перспектив, для каждого человека. Биыл рухани жаңғыру бағдарламасы аясында өтіп отырған мемлекеттік қызметте мемлекеттік тіл сайысына облыстың барлық аудандары мен қалалардан 17 команда бақ сынауда, әр топта 3 адамнан. Сайыс саны да осынша. Алғашқысы сәлемдесу. Қатысушылар өздері және аудандары туралы сөз сөйлейді. Екінші турда мемлекеттік қызметкерлерінің латын әліпбиі жайлы білімі тексеріледі. Мен Қазақстанда қазақ тілінің таралуы болуы керек деп есептеймін. Мұндай сайыстар тек мемлекеттік қызметкерлерді ғана емес, барлығында тәрбиесіне көмек. Бұл өте дұрыс деп ойлаймын, дейді Азамат Жұмағұлов. Соңғы сайыста қатысушылар ауданның сакральды нысандарын білуі тексеріледі. Мемлекеттік қызметкерлердің қазақ тілін білу міндеттілігі жайлы ұйымдастырушылар да айтуда. Мәселен, бүгінде қазақ тілінде іс-қағаздардың дайындалуы 90% құрайды. Оның үстіне бұл сан жыл өте артуда. Мемлекеттік тіл мемлекеттік қызмет саласында 100% болу керек. Осы бағытта жұмыс істеудеміз. Қағаздар 100% қазақша болуы орыс тілі алынып тастайды деген сөз емес. Бұны да естен шығармауымыз керек, дейді Қостанай облыстық тілдерді дамыту басқармасы бөлім басшысы Кенжеғали Бимағанбетов. Жағымды көңіл күймен жаңа танысулардан бөлек, бұл сайыста мемлекеттік қызметкерлер өзін көрсетумен қатар ақшалай қаражатқа қол жеткізуге мүмкіндік береді.